Жасанды интеллект негізінде жұмыс істейтін тазалағыш робот. Бұдан бұлай олар елордалық әуежайдың тазалық жұмыстарына жауап береді. Жасанды ақыл ой иесі күнделікті жұмысқа төселген адамның орнын баса ала ма? Толығырақ «Цифрлы Қазақстан» хабарының бүгінгі санында. Әуе айлағын робот тазалайды. Қалай дейтін боларсыз? Кәдімгідей. Алайда әуежай қызметкерлері жұмыссыз қалмайды. Өйткені бұл орылғы ондағы үлкен кеңістіктерді тазалауға арналған. Ғимараттың ішінде 100% тазалық жүргізе алмайды. Жалпы бүгінде біздің елде қызығын көре қоймасақ та, роботтар шетелде адам қолымен атқарылатын бірқатар жұмысты алмастырып отыр. Өздеріңіз көріп тұрғандай, міне жаңа технологиялар. Роботтар белгіленген аумақты жуып тазалайды. Бұл адамның қолымен жасалынатын жұмысты оңтайландырады. Сәйкесінше әуежай қызметкерлерін басқа орынға ауыстыруға болады. Робот белгіленген аумақты жуат әрі жинастырады. Құрылғы кедергілерді айналып өтуге қабілетті. Және оның міндетіне суды үнемдеу де кіреді. Қазір әуе айлағындағы мұндай механикалық көмекшінің саны 3. Оны әзірлеушілер якутиялық мамандар. Негізгі мақсат шетелдік стартаптарды тарту арқылы Қазақстанда жоғары технологиялық компанияларды құру. Роботтың құны шамамен 2,5 миллион теңгені құрайды. Бұл тек темір қалыбының бағасы. Ал оның миы үшін қосымша төлеуге тура келеді. Сонымен қатар механикалық тазалағыштың жұмысын бәрібір адам бақылауы керек. Аталмыш өнім шетелдік құрылғымен салыстырғанда әлдеқайда арзанырақ. Оның құны 2-2,5 миллион теңгенің айналасында деген ақпарат дұрыс. Ал шетелдік балама бұл бағадан 4 есе қымбат. Аталмыш өнімді Қазақстанда өндіру тиімді, өйткені мұнда сату нарығы бар. Робот сағатына 1000 шаршы метрге дейінгі аумақты тазалай алады. Өкінішке орай баспалдақты, ғимараттың төбесін, қабырғаларды және барлық бұрышты тазалауға қауқарсыз. Робот аккумуляторының қуаты 1 сағатқа жетеді. Жасанды интеллект элементтері енгізілгендіктен бірнеше робот бір бөлмеде бір-біріне кедергі келтірмей, тиімді түрде өзара әрекеттеседі. Мұндай тазалағыш роботтарды көп еңбекті қажет ететін әуежай, вокзал, өндірістік цех пен зауыт аумақтарында қолдану ыңғайлы әрі тиімді. Бірақ бұл олар адам еңбегін толық алмастырады дегенді білдірмейді. Өйткені негізгі тазалық жұмыстары шағын аумақта жүргізіледі. Себебі аталмыш техника түрі әзірге адам еңбегін толық алмастыра алмайды. Бір тазалағыш робот 3 адамды алмастырады. Әуежайда бүгінгі таңда тазалық бойынша 200 менеджер жұмыс істейді. Бірақ республикада жасанды интеллект жұмысын белсенді қолданатын болсақ, әзірлемелер соғұрлым тиімді, арзан және өнімді болады. Біз қызмет көрсету орталықтарын тазалауға арналған роботтарды өндіреміз. Яғни әдетте адамдар көп нәрсені байқамайды. Ол күнделікті күйбең тірлік, қиындығы да бар, бірақ ол да сұранысқа ие болып келеді. Біз адамдарды ауыр жұмыстардан босатып, уақыттарының көп бөлігін отбасыларына және өздерін дамытуға жұмсаса екен дейміз. Сондай Қазақстан мен Ресейде инновациялардың дамуына көмектескіміз келеді. Бұл жабдық шын мәнінде механикалық компоненттердің жиынтығы ғана емес. Сонымен қатар ақыл ой мен еңбектің қосындысы. Өйткені біз шаң сорғыш пен тазалау туралы ғана емес, инновацияны қосып дамыту туралы айтып жатырмыз. Жасанды ақыл ойы бар 100 механикалық тазалағышты Қазақстандағы компаниялар сатып алуға дайын, ал 500 роботқа ресейліктер тапсырыс берді. Сатып алушылар негізінен тазалық бойынша жекеменшік кәсіпорындар болып табылады. Құрылғыны жаппай жинау жылдың соңына дейін реттеледі. Ол дымқыл тазалау функциясын орындайды. Құрылғыларының көмегімен суды алдыңғы қабырғаға жеткізеді. Осыдан кейін тазалық шөткесі механикалық өңдеуді бастайды. Ал роботтың артқы жағындағы сорғыш пайда болған кірді сорады. Бұл робот шаң сорғыш осылай жұмыс істейді. Цифрлық технологиялар өмірімізге белсенденіп жатыр. Осылайша адам қолымен жасалынатын жұмысты оңтайландыруға роботтар жұмылдырылмақ. Ал сіздер әдеттегідей барлық жаңашылдықтар туралы «Цифрлық Қазақстан» хабарынан біле аласыздар.